Çin İmparatorluğunun Hun Hakanlara karşı yürgezgen siyasi hıyanetleri ve Hun Çin uruşları. Çin İmparatorluğu miladiden burunki 190. yıldın tartıp Hun Tanrıqutlarga devamlık baş tölep itaat kılıp turgan bolsumu her daim bu vaziyetten kutuluşunun yolunu izdep turmaqtı idi. Büyük Hun İttifaklığının kudretli küçü aldı da bununla cüret kılalmay, bu horluğunu kötürüşke mecbur idi. Ahiri, Çin İmparatoru bu əhvaldın kutuluşunun tövendiki yollardın başka çağrısının yokluğunu düşendi. Birinci, Hun İttifakı otursuğa zidiyet payda kılıp, onlarının ittifakını buzup, parçılaş ve acizlaştırış. İkinci, Tanrıqut ordusudaki Çinlik Meliki hanımlar, şahsadılar ve onlarının Çin'den birlikte ilip gelgen hizmetkarları arqılıq, Tanrıqut cemaat içindeki tekin yani şahsadılar otursuğa bölgünçilik selip, Hun dövletinin merkezcilik tüzümünü acizlaştırıp, Hun hakimiyetini avdurup taşlaş. Birinci hıyanet planını əmelge aşırış üçün Çin imparatorları Wuda Jiangchen isimlik bir adamni sayahatçı niqabilen Türk yurtdığı yolladı. Onunğa tapşırılgan vazife Türkistan'daki en küçük hükümdarlardan Uysun ve Yavuzçılar hanlarını Hun Tanrıqutğa karşı baş götürüşke kutruşuştun ibaret idi. Jiangchen Karakurum şehri yani Hunlarının payitahtıge kelgende Tanrıqut onun suikastlik əbdini sezip kılıp onu kamaq aldı. Jiangchen miladının burunki 139. yıldın 129. yılı kadar kamaq kaldı. Keyince Hun Tanrıqut ordusudaki melikilerinin yardım bilen bolsa gerek kamaqdan çıkıp öz yolunu devam kıldı. Pergane ve Semerkant yolu bilen miladiden burunki 125. yılı Ögüz boyudaki yavçılarının payitahtı geldi. Onlarını Hun Tanrıqutğa karşı isyanğa teşvik kılıp Çin İmparatorluğunun yardım bilen əsli yurtları bolgan Köknur yani Gansu'a kaytıp ketişke kutratdı. Lekin huşyar yavçılar Çangchen'ge aldınıp düşmenge kolçmak buluşunu kat'i ret kıldı ve onu yurtlardan kolap çıkardı. Jiangchen mehbi halde Şarkı Türkistan'ın canobi kısımı'a ötüp o yerden Çin'e kaytıp ketti. Miladiden burunki 115. yılı yeni bir kettim Türkistan'a geldi. Bu kettim ilgi berip Uysun Hanı bilen köreşti. Kutrat kolu kılıp siz başka bütün Türk hanlardan kudretlik tursunuz. Hun Tanrıqutğa boysunuş numus emes mu? Dep Hun dövletine karşı isyanğa davet kıldı. Şununğa oxşaş nurgun teşvik ve iğvalar neticesinde Uysun Hani Tanrıqut'tan yüz örüp öz arğa müstakillik ilan kıldı. Bunu anlayan Tanrıqut derhal nurgun asker yollap Uysun Hanının edvini berip onu itaat kıldırdı. Jiangchen'nin yokurqıdak yeli mikirleri hiçbir netice vermeyi Çin'e kaytıp ketken bolsumu, o bu seferlerde Türk yurtlarında ken miqyaslı çarlaş işlerini ilip berip, siyasi, teşkili ve iqtisadi cihetlerde nurgun akbarat toplap Çin imparatorlarına məlum kıldı. Ve Hun İttifakı'daki hanlar körünüşüde Tanrıqutğa təvəb olsumu əmeliyyatı ayrım birer küçük müstakil devletler işkenlikini, bu hanlarda Tanrıqut'un əskeri yokluğunu, pekat her kaysi han ordusu da Tanrıqut'un birkaç kişiden ibaret vekiller barlıqını, mana bu əhvallardan paydalanıp bu küçük hanlar arasında ıxtılap payda kılıp parçılaş üçün onlardan Çin kontrollük astığı kırgızışının onay işkenlikini anlattı. Şunun bilen, İmparator Wuda Türkistan'ı istila kılış koyu çüştü. Lekin küçü yetmeydiğini biletti. Çin İmparatorunun Jiangchen arqılıq ilip bargan bu buzğunçılıkları neticesinde iki devletin otursudaki münasibet buzuldu ve uzunğa sozulgan kanlıq uruşlar başlandı.
Миладыдан бұрынғы 119-жы елі Хучубин командалықыдық чин қошынлары білен болған Гэнсу еқынларыдық бір ұрышта онлар мәғлуп болып, Гэнсу чинлықларының қолыға өтті. Бір ел өткенден кейін чин әскерлерінің Шарқ Түркістанға ұжымлары башланды. Он чин соқшы император Вуды өлгіче тоқтымастын давам қылды. Бәзді чинлықлар ғалып болса, бәзді онлар ғалып болған. Чин тарихларда у дәвергік аид баянларының құласы юқырқыдек болып, вәқәлерінің тәпсілаты ішенчілік әмәс. Миладыдың бұрынғы 74-й елі Чинде императорға қаршы исиян башланды. Исиянчылар Таңырқұттың ярдам тіләп қылды вә Таңырқұттың ярдам білән ғалбы қазанды. Хан Уды өлді. Шының білән Хан сұлалысы императорлықы ғарби вә шарқи Хан сұлалысы деп ішкегі бөлініп кетті. Нәтижеде Чин императорлық ажызлышып, шарқи вә ғарби Түркістандығы бұрын чинлықлар бісіп алған ханлықлар онларының ярдым білән өз юртлардың чинлықларыны қоғлап чықырып, қайтыдың он итпақығы кетілді. Бұларыны төәнді тәпсілі баян қылымыз. Он дөлтідігі ішкі қалаймықанчылықлар. Оғызхан заманысы да қечіп, Манчжурияның шималды ерләшкен Ухуан вә Сянпиларыны Чин императоры давамлық юшырын халда он Таңырқұттыға қаршы күшкәртіп тұрады. Миладыдың бұрынғы 70-й елі Сянпи вә Ухуанлар білән онлар отырсы да ұрыш башланды. Бір қытымлық ұрышта онлар мәғлуп болып, Сянпилар он пайтақты Қарақұрымны бесіп алды вә бұ шәһәрні вәйран қылып әтті. Әтті Оғызхан қатарлық он Таңырқұттарының мазарларыны мұ чықып ташылды. Миладыдың бұрынғы 54-й елге келгенде Таңырқұт оларын мәғлуп қылып бүтінлі жоқатты. Қалғанлары өз юртыға қашты. Кейін Таңырқұт бүтін Манчжурияны қол астығы іліп, дөлет территориясыны Япон деңізіге қадар кеңейтті. Миладыдың ілгірі 60-й елі он текенлерден Чичи хан вә Хожанси, яғни Қоғшар хан өз ара тәхт алышып, ұрыш башылды. Бұл тәхт алыш ұрышы миладыдың ілгіргі 51-й елі қадар давам қылды. Ақыры Хожанси хан Чиндің ярдам тәләп қылды вә Чин ярдым білән Чичи ханны мәғлуп қылды. Чичи хан еқін адамларыны іліп, ғарб тарапқа қашты. Елідегі Уйсун ханны мәғлуп қылып, Таңры тағының шималды құдіретлік бір дөлет құрды. Кейінше Суғут, яғни Бұхара вә Самарқанд ханларын өзіге тәуә қылып, пайтақты Суғутқа өткізді. Суғут яқынларда еңіден чоң бір шәһәр бина қылып ерләшті. Таңырқұт Хожанси хан бір тараптың Чичи хан вә яны бір тараптың Сянпи Ухуанларының дүшменлік пайалиятлары отырсыды қалды. Узундың бері мұндақ бір пұрсәтіні марап ятқан Чин императори Чанкы, яны Джинжи ісімлік командан башчылығыда чоң бір қошын білән Шарқ Түркістанға юріш қылды. Чин императоры Шарқи Түркістанны истила қылғандан кейін Соғыттікі Чичи ханға әлді олап, оны Чинге бойсынышны тәләп қылды. Бұныңға Чичи хан Чин әлдісіні өлтіріп жауап бәрді. Бұны аңлыған Джинжи судға ғучум қылды. Бұ ұрыш ұзынғычы давам қылып, ақыры Чичи хан бір қытымды ұрышты өлді. Джинжи оның қаллысыны кесіп, императорға yolladı. Шының білән Суғут, яғни хазірғі ғарби Түркістан, Чинге тәуә болып, баж сылық төләшке мәжбүр болды. Шында қылып, Чин императоры түріклерінің өз ішідегі ықтылаптың таза пайдаланып, Түркістанны бесіп алды. Он Таңырқұттың Чинні мәғлуп қылғанлығы. Он вә Чин дөләттер арасындағы дүшменлік вә ұрыштар тоқтымастан давам қылмақ еді. Миладыдың бұрынғы 25-й жылғы келгенде, онлар чинлықларыны еғір мәғлубиет күшіратты.
Шарқи ва ғарби Түркістандығы Чынның ғарби ва мәмури күчіні үзіл кесіл юқатты. Ва бұның жайлардығы түріклеріні Чын асартыдың құтқазды. Түрік халларының әммісі 10 таңрықты әтрапыда бірләшді. Миладыдың бұрынқи 10-нче елі дән соңымы Чынлақлардың қайтыру алды. 10 дөлетінің ішкігі бөлінгенлікі. Бүйік 10 дөлет шақсадылардың Хожанси, яғни Қоғшар ханның бір оғлы, милады 48-нче елі Құмлық чөлінің жанобыда бір хөкімет құрып, мұстақылық әлан қылды. Азырқы ішкі Мұңғылыстанны кейінче Шәнши вә Гәнсу өлкелердіму игіледі. Бұ тарихтың башлап, еңі құрылған бұ 10 дөлеті, Жануби 10 дөлеті, бұрынқысы 10 дөлеті, Шимали 10 дөлеті деп аталды. Бұ чоң бүлінішінің сәвәбіні Чин тарихчылары шу чағда 100 берген ачатчылық деп көрістуді. Әмма бейтарап тарихчылар бұ бүлінішінің сәвәбі Чин императорының Тәңірі құт ордысыдегі чинлық мәлекілер вә оларының Чиндің бірлікті іліп келген қызметчі қадымлары вастысы білен үргезген сұйқаслық планларының нәтижесі іді, деп баға берді. Лекен Чин императоры бұныңдың дәрхал пайдыналмады, чүнкі ұу чағларда ғунлар қысқығына бір мұддет ішіде күшіленіп, Түркістандығы башқы бүтін ханлықларыны өзігі тәвә қылып алған еді. Чин тарихчылары, яғни мұндақ бір вәзет астыда Чин императоры ғун таңырқұтыға бұйын егіп, мадара қылып тұруш сиясты қолынышқа мәжбур еді, деп язуды. Жануби ғун дөлеті Чин білен итпақлаш болсымы, Чин нұпызғы пісент қылмайды. Чин тарихчыларының, яғни Жануби ғун дөлеті Чин дөлетіге әл болған еді. Дегенлері бұ вәқадың 55 жыл өткендің кейінгі хадис тұр. Бұларыны нөт келгенде баян қылымыз. Шимали ғун таңырқұтының жықылышы. Шимали ғун дөлтіге дүшмен болған Жануби ғун таңырқұты Симпи вә Вухан қанлық Шимали таңырқұтының күндің күнігі құдырат депіп, күшілініватқандың әндіш қылмақты еді. Чин императоры көрінішті чәтті қарап тұрған болсымы, әр дайым пұрсат күтіп тұратты. Ақыры, милады 70-нче елі Чин императоры Хәнміңді, яғни Минді, Жануби ғун таңырқұты Сямпи вә Вуханлар білен бір итпақ тәшкіл қылып, Шимали ғун таңырқұтыға ұжым қылды. 23 жыл давам қылған бұ шиддеттік ұрышларда Шимали таңырқұты бұ бірләшімі дүшмен күшілеріні бір қанчы қытты мәғлуп қылды. Ақыры, бұ үш бірләшімі күч, яғни Чу Хайян ісімлік Чин командағының етекшілігіде миладыдың 93-нче елі Шимали ғун таңырқұтыға дәшшетлік ұжым қылып, пайтақтыны Қарақұм шәһәріні бесіп алды вә шәһәріні тамамен вәйран қылып әтті. Таңырқұт өз адамларын іліп ғарби Мұңғылыстанға чекінді. Арқысыдан қолап келген дүшмәнлер білен Танола тағ итәклерді қаттық тұрып ұрышқан болсымы мәғлуп болды вә еш жерде тұралмастын ақыры Орал тағлары вә Хәзәр діңіз арысыдегі жайға ерләшті. Кейінше бұлар Еуропаның 4-3 қысымыны игеліп, ғайет чоң бір дөлет құрып шықты. Тарихта ғарби ғунлар, деп аталғанлар, мана шу мұхажирлардың ибарет. Жануби ғун таңырқұтының ақыбеті. Шимали ғун таңырқұтлығы жықылып, ғаріп кеткенлердің бәзілері өз жайды қалды вә сямпиларға қетіліп кетті. Бір қысымы жанубқа көчіп беріп, Жануби ғунларға қетілді. Шимали ғун таңырқұты жықылғандың кейін Чин императорлығының алдыда ялғыз қалған Жануби ғун таңырқұты Чин химайысығы кіріп, храж төліп, бойсынып, жан бекішқа мәжбур болды. Бұ вәзиет 230 ел давам қылды. Кейінче күшіліп, милади 304-нче елдің 308-нче елі Чинге ғучым қылды.
Çin imperatorunu məğlub qılıb onu əsir aldı. Özünü Çin imperatoru elan qılıb Linfen, yəni hazırki Pingyangni paytaxt qıldı. Bu dövlət Çin tarixində, yəni Liao xanlığı dəb atılıdı. Kiyincə, topular kilib bu dövlətni yoqatdı. Şunun bilən Asiya qıttası da hər xil nam və şəkillər bilən 2000 yıl hökum sürgən büyük Hun Tangri Qut dövləti yıqıldı.